Армысыздар, құрметті көрермен. Басты ақпараттық арнаның тікелей эфирінде жаңалықтар студияда Динара Кунафина, Сурд аудармада Самал Жантемір. Бұрынғы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановты үйғамақта ұстау мерзімі үшінші рет ұзартылды. Сот шешімімен 30 сәуірге дейін үйғамақта отырады. Бұл туралы экс-министрдің адвокаты мәлімдеген. Өткен жылдың үшінші қарашасында экономикалық тергеу қызметі Біртановқа қатысты ірі көлемде бюджет қаржысын ысырап ету фактісі бойынша қылмыстық іс қозғап тергеуді бастаған еді. Сол кезде экс-министрді қамауда ұстау түріндегі бұлтартпау шарасына санкция берілген. Тергеуге байланысты қосымша ақпарат әлі жарияланған жоқ. Батыс Қазақстан облысында ауа райы құбылмалы болып тұр. Мамандардың айтуынша, егер жауын шашын мөлшері бір тәулікте айлық нормаға жетсе, 85 елді мекенді су басуы мүмкін. Олардың қатарында Орал қаласының іргесіндегі ауылдар мен саяжайлар да бар. Қауіпті аймақтарда 40 мыңнан астам адам тұрады. Қазір төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері тасқынға қарсы шаралар жүргізіп жатыр. Өзен көлдерінің бетіндегі мұз ери қоймаған, бірақ өте жұқа. Салдарынан Ақжайық ауданында каналдың үстімен өтпек болған екі көлік суға түсіп кетті. Адамдар зардап шекпеді. Құтқарушылар мұндай мезгілде мұзбен жүрмеуді ескертеді. Облыста су жиналатын 55 гидро нысан бар, соның 15-і жөндеуді қажет етеді. Әзірге өзендерде судың арнасынан асуы байқалмайды. Алайда ресейлік мамандардың болжамынша жайықтың су деңгейі 4-5 метрге дейін көтерілуі ықтимал. Орал қаласындағы бекетке, гидробекетке сүйенетін болсақ, бұл гидробекеттегі қауіпті судың деңгейі бұл 850 сантиметр. Сол 850 сантиметрден 400-500 сантиметр алдын ала болжамға сәйкес келеді деп тұрмыз. Қазіргі таңда облысымыздағы өзендер қысқы режимде, кейбір өзендерде мұздың үстінде су пайда болуы байқалады. Дегенмен де су деңгейі 1-2 сантиметрге көтеріліп тұр тек. Шымкентте су тасқыны қаупі жоқ, бірақ арқаны кенге салуға әлі ерте дейді құтқарушы мамандар. Себебі алдағы күндері жауын шашын түсуі мүмкін. Қала аумағында екі су қоймасы, екі су тоғаны, бір бөген, үш гидроторап пен екі магистральды канал орналасқан. Қазіргі таңда су қоймаларының орташа толуы 16-70% құрап отыр. Күнделікті су деңгейіне мониторинг жасап отыратын мамандар айтпай келетін апатқа тас түйін дайынбыз деп сендірді. 22 техника және 17 жүзу құралы мен 129 жиналу эвакуациялық пункті дайын. Су қоймалары толығымен жөндеу жұмыстар жүргізген. Оның ішінде жалпы мынау құлақтандыру жүйесімен толығымен қамтамасыз етілген. Мысалға болған жағдайда қасында орналасқан елді мекендерді дереу су тасқыны туралы хабардар етуге қамтамасыз етілген. Қала аумағында болуы мүмкін су тасқын жерлерді анықтап, квадрокоппен шығып тиісті шаралар қабылдаймыз. Бірнеше өңірдегі өзен көлдерде мұз жару жұмыстары жүргізіліп, кептеліс болуы мүмкін жерлер тазартылды. Ақмола, Шығыс және солтүстік Қазақстан облыстарында мұздың қалыңдығы 70-80 сантиметр болады. Ақмолада көлемі 2000 шаршы метрден астам мұз ұсақталды. Шығыс Қазақстан облысында 119 мың шаршы метрге жуық аумақтағы мұз жарылды. Ал солтүстікте 3000 шаршы метр жер мұздан тазартылды. Жұмыс барысында жыл сайын мұз кептелісі болып, жағалауды су басатын жерлер таңдалған. Алматыда карантиндік шектеу шаралары 12 сәуірге дейін ұзартылды. Қаланың бас мемлекеттік санитариялық дәрігерінің қаулысына сәйкес жоғарғы оқу орындары мен мектептер қашықтан оқыту форматына ауыстырылады. Ата-аналар өтініші бойынша 1-ші, 5-ші, 9-ші және 11-ші сыныптарда бала саны 15-тен аспайтын кезекші топтар құруға рұқсат етіледі. Барлық көңіл көтеру мекемелерінің қызметіне тыйым салынады. Қоғамдық монша мен қалааралық көліктер қатынасы да тоқтайды. Дәмханалар тапсырыс жеткізумен ғана жұмыс істейді. Рамазан айында ұжымдық ауызашар жасауға және діни рәсімдерді топ болып атқаруға рұқсат жоқ. Азық-түлік базарлары жұмыс күндері таңғы 6-дан кешкі 5-ге дейін ашық болады. Қалада мәдениет нысандары жабық. Сондай-ақ медеу шымбұлақ демалыс орнының қызметіне тыйым салынған. Жаңа қаулы 29 наурыздан бастап күшіне енеді. Бүгінгі таңда қалада қауіпті вирус жұқтырудың жоғары деңгейі сақталып отыр.
жатыр. Қазір Алматыда коронавирусы мутацияға шыраған штамдары анықталған. Оның жұқтыру көрсеткіші 70%-ке дейін жоғары әрі тез тарайды. Қоғамдық денсаулық басқармасының мәліметінше, соңғы тәулікте шаһарда 510 адам коронавирус жұқтырған. Шетел жаңалықтарына ойысақ, Сербияға соңғы 2 күнде 10 мыңға жоқ шетелдік келген. Өйткені билік осы демалыс күндері өзге ел азаматтарына коронавирусқа қарсы тегін вакцина салынатынын жария еткен. Бірақ ұсынысты осыншама көп адамның қолдай кететінін білмесе керек. Сөйтіп вакциналы орталықтарының алдына және шегарада ұзын сонар кезек пайда бол. Тегін екпе алуға келгендер қатарында көрші Босния және Герцеговина, Черногория, солтүстік Македония азаматтары. Сербияда вакциналау жұмыстары Еуропаның өзге елдермен салыстырғанда тез жүріп жатыр. Мұнда 7 миллионға жуық халықтың 2 миллионы препараттың кем дегенде бір дозасын алып үлгірген. Елде екпенің 4 түрі қолданыста бар, ал көрші мемлекеттерде вакциналау жұмысы енді ғана басталған. Кейбірінде препарат тапшы. Бізде Македонияда вакцина жоқ. Сербияға келуінің себебі осы. Осындай тамаша мүмкіндікті жіберіп алмауымыз керек деп ойлаймын. Біз бұл жаңалықты ести салысымен осында бірден келдік. Қажетті құжаттарды толтырдық та вакциналауға жазылдық. Барселонада COVID тәжірибе ретінде концерт өтті. Оған 5000 адам қатысқан. Барлығы бір күнде коронавирусқа тест тапсырып, оның теріс нәтижесі туралы анықтама алған. Қонақтар концерт кезінде әлеуметтік қашықтық сақтамаған, дегенмен масканы шешуге рұқсат берілмеді. Ұйымдастырушылар осылайша жаппай шараларды өткізудің қаншалықты қауіпсіз екенін тексеріп көрмек. Бірақ оның нәтижесін біраз уақыт күту керек. Мамандар бірнеше аптадан кейін ғана концерт қонақтарымен халық арасындағы коронавируспен ауру деңгейін салыстырады. Тек осыдан кейін тәжірибенің қорытындысы жарияланады. Бұған дейін Нидерландта да ұқсас шара қолға алынған еді. Мұнда көп адамның қатысуымен сауық кеші және футбол матчы өткен болатын. Керемет әсер алдық, бір сәтке болсын, пандемия туралы ұмыттық. Кезінде осындай концертке келгенде әлеуметтік қашықтық, не басқа да сақтық шаралар жайлы ойламаушы едік. Өкінішке қарай қазір мұның бәрі қалыпты жағдайға айналды. Жанды дауыстағы концертке қатыспағалы қай заман, бәрі керемет өттім. Барлығымыз коронавирусқа тест тапсырғасын, қауіпсіздігіміз үшін еш алаңдамадық. Соңғы 10 жылда Кореядан Қазақстанға тікелей инвестиция 4,5 миллиард долларға дейін өсті. Бұл туралы Нұрсұлтан мен Сеул іскер топ өкілдерінің онлайн кездесуінде айтылды. Семинарға 75-ке жуық оңтүстік кореялық компания қатысып, салаға қатысты мәселелерді талқыға салды. Оңтүстік Корея Қазақстан экономикасына салған инвестиция көлемі бойынша алғашқы ондыққа кіреді. Сондықтан елшілік тарапынан ұйымдастырылған семинар қос мемлекет үшін де маңыз деді. Мысалы, Оңтүстік Кореяның құрылыс корпорацияларының бірі Қазақстан астанасында үй салуға ниеттеніп, 7000-ға жуық пәтер салды. Ал бізді әуежай қызықтырады. Халықаралық әуежай хабына айналдыру жобасын айтар едік. Мұнда сауда нүктелері, қонақ үйлер, логистикалық орталықтар сияқты бірқатар жобалар жүзеге асырылады. Біз географиялық орналасуымызды және жалпы инфрақұрылым тұрғысынан мүмкіндіктерімізді ескере отырып, мұндағы әлеуетті көреміз. Қазақстанмен ынтымақтастық тек Кореядағы ғана емес, сонымен қатар Шығыс Азиядағы ең ірі IT компанияға да ой салды. Оның тұтынушыларының қатарында 1000-нан астам оңтүстік кореялық корпорациялар бар. Арнайы кеңселері АқШ, Қытай, Сингапур және Біріккен Араб Әмірліктерінде жұмыс істейді. Коронавирус кезеңінде де компания қызметі үлкен сұранысқа ие болды. Мысалы, қызметкерлер қашықтықтан жұмыс істеген кезде компанияларға жұмысты үйлестіру үшін 6 ай уақыт қажет. Бұлтты сервистердің көмегімен біз оны 14 күнде жасаймыз. Мысалы, біз 2 апта ішінде Корей мектептеріндегі 5 миллион оқушыға арнап онлайн оқыту бағдарламасын ұсындық. Астана Инвест орталығынан оңтүстік Кореядағы Қазақстан елшілігіне 40-тан астам ұсыныс түсті. Барлығы дерлік бірлескен жобалар бойынша. Енді келіссөзге өкілетті орындар араласуы тиіс. Корея іскер азаматтары тіпті денсаулық сақтау ісіне қаржы салуға мүдделі. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, оңтүстік Корея.
Ел жаңалықтарына оралайық. Түркістан облысы Ордабас ауданындағы сүт фермасы заманауи технологияның арқасында өнім көлемін екесеге арттырды. Бүгінде шаруашылық тәулігіне 15 тонна сүт өңдеп дайын өнім шығарады. Фермадағы барлық жұмыс автоматтандырылған. Өңірде баламасы жоқ кәсіпорын еліміздегі ең озық сүт фермаларының үштігіне кіреді. Сүт фермасында қолмен істейтін жұмыс жоқ, барлығы автоматтандырылған. Аға оператор Нұрғалидің міндеті құлтемірді басқара отырып, күніне 100-ден аса сиырдың уақытында сауылуын қадағалау. Қарын тойып, желін сыздаған сиырды іріктеп, желін жуатында сауылған сүтті бірден танкерге жіберетінде робот. Қоран тазарту, желдету, малдың астын тазалауды анықтау жұмыстары да құлтемірге жүктелген. 4 сағаттан саулады, бірінші туған кезде. Одан кейін барып 5 сағат, 6 сағат үш кете береді. Желін толған кезде сиырлар өзі келіп саулады. Алдан жем беріледі. Адам іштің істемейді. Тек қана бақылаймыз. Қазір фермада Мажарстаннан әкелінген 1000-нан астам зенгі баба тұқымы бар. Оның 600-дей сауын сиыр. Асыл тұқымды малдың әрқайсысы күніне 30 литрға дейін сүт береді. Шаруашылықта 100-ге жуық адам еңбек етеді. Барлығы да жергілікті тұрғындар. Ауамен араласпаған адам қолы тимеген сүт автоматты желі арқылы зауытқа тіке жеткізіледі. Қайнатылады, өңделеді, құтыға құйылады. Қазір мұнда 15 түрлі сүт өнімі шығарылады. Әсіресе май мен құртқа сұраныс жоғары. Өңдеп шығаратынымыз 15 тонна күндігіне. Біз қазіргі тұтынушымыз Шымкент қаласы мен Түркістан облысы. Алматы қаласы мен Тараз қаласына шығару не ойымызда бар. Сүт фермасы мемлекеттік бағдарлама аясында осыдан 5 жыл бұрын құрылған. Өңірде баламас жоқ кәсіпорын болса да ферманың иелігінде 20 гектар ғана жері бар. Қажетті жем шөпті сонда егет. Жетпегенін сатып алады. Есесіне жем шөппен сатып алынған техникаға үкімет субсидия төлейді. Мемлекеттің мұндай қолдауы аймақта сүт өңдеу ісін өрістетіп, импорттық өнімге тәуелділікті азайтуға мүмкіндік беріп отыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, хабар 24, Түркістан облысы. Павлодардағы өрт сөндіру қауіпсіздігі музейі тар ғимаратта орналасқан. 30 жылдық тарихы бар мәдениет ордасы 3 жыл бұрын төтенше жағдай бөлімшесіндегі оқу орталығының ғимаратына көшірілген. Сала мамандары бірегей музейге бөлек орын керек дейді, себебі 2000-ға жуық экспонатты сақтайтын жер жоқ. Тақырып тәріптесім Ақмарал Есімханова тарқатады. Бұл Павлодар қаласының 1901 жылғы көрінісі сол сәтте Ертіс өңірінің тарихындағы ең ірі өрт болды. Қызыл жалын 500-ге жуық ауланы жалмады. Сол қорқынышты сәтті өрт сөндіру мұнарасының бұл көшірмесі мен мыстан құйылған қоңырау еске түсіреді. Ертіс өңірі өрт сөндіру қызметінің тарихы осы кезден басталады. Алапат өрттен кейін Павлодар қаласында тек кірпіш үйлер салынды. Алғашқы өрт сөндіру мұнаралары 20-шы ғасырдың басында пайда болған. Саланың бай тарихымен бұл шағын музейде танысуға болады. Саланың өткені туралы павлодарлық суретші Панко Величканың туындылары сыр шертеді. Бұл картиналар түпнұсқа күйінде сақталған. Бұдан басқа мыңдаған жәдігер жинақталған. Мәселен, көпқабатты үйлердің осындай макеттерін ешбір жерден кездестіре алмайсыз. Балтық елдерінен әкелінген экспонаттар жас мамандарды даярлауда оқу құралы ретінде пайдаланған. 30 жылын салаға арнаған Серік Адамжанов музейді кеңейту керек дейді. Музей, он большую роль в свое время играл. Музейдің жас мамандарды тәрбиелеудегі рөлі ерекше, себебі олар бұл қызметтің ауыртпалығы мен жауапкершілігін білу керек. Әрине, музейдің кішкентай ғимаратта орналасқаны өкінішті. Біздің кезімізде рухани орданы ашуға біраз тер төгілген еді. Музейін дамытуға барымызды салдық. Өрт сөндіру қызметі музейі бұрынғы оқу орталығының ғимаратында орналасқан. Бұрынғы мекен жайда 7 бөлімше болса, қазіргі уақытта 3-і ғана қалған. Себебі орын жоқ. Жаңа концепция бойынша музей бірнеше бөлімнен құралады. Мақсатымыз заман талабына сай құрастырып, келушілер үшін қызықты ету. Бірақ жаңғыртамыз деп мән маңызын жоғалтып алмауымыз керек. 3 жыл бұрын жаңа тұжырымдаманы жасауға қаражат та бөлінген. Музей бұған дейін 1928 жылы облыста ашылған алғашқы өрт сөндіру бөлімшесінің ғимаратында болған. 3 жыл бұрын басқа жерге көшірілген. Енді біріге жәдігерлер тар ғимаратта сақтаулы. Жаңа тұжырымдаманы жүзеге асыруға қолдау болса, музейді кеңейтуге дайынбыз, дейді мамандар. Ақмарал Есімханова және Марат Игіліков, хабар 24, Павлодар.
Бүгін Қазақстан құрама командасы 2022 жылы Катарда өтетін дүниежүзілік доп додасының іріктеу матчтарын басайды. Қарсыласымыз Франция құрамасы. Әлем чемпиондары бірінші турда Стад де Франста Украинамен ұпай бөліскен. Сондықтан бүгінгі ойынға барынша ұқыпты қарайтыны белгілі. Қазақстан да барын салады. Кешегі баспасөз мәслихатында жартылай қорғаушы Асхат Тағыберген де ұлттық құраманың бас бапкері Талғат Байсуфинов та команда ойынға дайын екенін айтты. Қазақстан құрамасының белді ойыншысына баланатын Бақтияр Зайнудиновтың денсаулығы сыр беріп, кездесуден сырт қалатыны мәлім болды. Өзге футболшылар дін аман, бәрі де алаңға шығуға құлшынып тұр. Біздің жігіттеріміз дайын, болып тұр. Енді мына Франция құрама командасы келіп тұр. Әлем чемпионы. Олар енді бір тәжірибе болады, ойнасақ дегендей сақылды. Бірақ енді біздің ойымызда жайдан жай ойнамай, футболдан рахат алып, алаңға шығып, жақсы ойын көрсетіп, солай ойлап жүрміз. Қандай мүмкіндік болады дегенді біз айта алмаймыз енді, бірақ енді біз өз ойымызды көрсетуге солай тілек болып дайындалып жатырмыз. Франция құрамасының қақпашысы Льорис пен бас папкер Дидье Дешам да баспасөз мәслихатына келді. Дешам дәл қазір Нголо Кантенің орнына кім шығатынын айта алмаймын дейді. Жаттығу кезінде байқағанымыз 3-1-дей шабуылшымен өнер көрсетуге ниетті екенін байқалды. Кейлиан Баппенің бабына қатысты бір жақты пікір жоқ. Жалпы Дешам бүгін ойын жүйесіне де әжептәуір өзгеріс енгізуі тиіс. Ал Қазақстан Франция арасындағы матч елорда уақыты бойынша кешкі 7-де басталады. Эпитахуалға байланысты ойын көрерменсіз өтетінін айта кетейік. Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде кездескенше арнамыздан алыстамаңыздар.